Сәлем достар, бүгін сіздерге 2-ақ минутта жасалынатын лимонад жасап көрсетемін. 2 түрін көрсетемін, өзіңізде қайсы заттар бар, соған қарай жасайтын боласыз. Алдымен бізге керек заттар: лимон, апельсин, жалбыз жапырақтары, ең керегі осы шырын, қарбызды түрлері өте көп. Сіз өзіңіздің қалауыңызға қарай әр түрлісін алуыңызға болады. Сосын міндетті түрде салқын сарыағаш суы. Бірінші түрін көрсетемін. Апельсинді жұқалап осылай турап аламыз. Жалбыз жапырақтарын саламыз. 5-6 бөлік апельсин, 1-2 бөлік лимон салып, үстін жайлап басамыз. Қарбыз шырынын қалауыңызша құйып, сарыағашты құйып араластырамыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді, оңай ғана жасалынады. Қонақтарыңызға да ұнауы сөзсіз ұнайды. Ал екінші тәсілімізді көрсетемін. Ол үшін бізге кез келген жеміс түрі, немесе менде малина болды, малинаның вареньесі. Жалбыз жапырақтарын саламыз. Сарыағашымызды және шырынымызды құйып араластырамыз. Каналға жазылып кетуді ұмытпаңыздар, лайк басып, пікір қалдырып кетсеңіз, қатты қуанатын едім. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.